хабар агенттігі ұсынады қазақстан республикасының ақпарат және байланыс министрлігінің тапсырысы бойынша әлия уәлжанованың менің туыстарым атты кітабы бойынша бас автор ләйла ақынжанова сценарийін жазғандар александр кан михаил Береков қоюшы режиссерлар бахтияр сейтқазиев айбек дайырбеков қоюшы операторлар талантбек ақынбеков евгений крахмалинко монтаждаушы режиссер максим мироненко бас суретші муниса гулиева композитор Марзали жиенбаев атқарушы продюсер Гүлмира шәміл кеңесші валентин ополев басты рөлдерде ғани құлжановқайда маржан қазыбаева Султан оразхан Кенебаев, меруерт өтекешева және басқалары. жан күйзелісіне ұшырайды альбина индираға жаннаға барып көңілін көтерші деп өтінеді нұрлан отбасының бизнесін табысты жүргізіп жатқан сапармен дарияның қасында өзін ешкімге керексіз жалғыз қалған адамдай сезінеді диана әкесінің суреттері салынған қорапты тауып алып әжесі мен атасынан сапардың өмір тарихы туралы естіп біледі индира жаннаға таныс дәрігерін шақырады ол индираның құрбысына бір көргеннен ғашық болып қалады ал альбина сұрастырып жүріп карланы тауып алады карла сол жерде альбинаға мика ұрлап алған акушердің хатын береді сәлеметсіз бе дария жиырма жыл бойы айтуға дәтім жетпегеніне өкінемін тек ажалым жақындаған соң ғана осы құпия сырды жазуға мәжбүр болдым бәрін білген кезде қиналатын шығарсыз мені кешіреді деп ойлаймын сізден жалғыз өтінерім мені тек ана ретінде түсінсеңіз болды тоқсаныншы жылдар есіңізде ме дүниенің бәрі қат дәрігерлердің жалақысы тым аз ол әйел менің кабинетіме кіріп көп ақша ұсынды сол кезде ар ұятты қоя тұрып келіссем бәрі ретке келетін сияқты болып көрінді ақшаға қатты зәру болдым сол ақшаға балама киім алдым қарызымнан құтылдым қазір балам университетті бітіргелі жатыр ол болашақ ғалым Ақмақтық жасап хат сізге бере салыппын хат туралы қалай білдіңіз ештеңені білген жоқпын өзім солай шығар деп болжадым да сені қорқытып боп саладым. өзіме өзім таң қалам. қалай ғана алдандым екен а енді микаға айта көрмеңізші оның есі дұрыс қой уәде бересіз бе үндеме бөгет жасап отырсың екінші рет ондай жағдай болса не істейтінімді білмеймін ар жанымды жеді ар ұятты алмайсың мен сізді алдадым дария ақша берген әйел құжаттарды сәл түзетуімді өтінді Білем, бұл сұмдық нәрсе бірақ сіздің ұлыңыз өлі туылды дәрігер ретінде айтатыным ол бала бәрібір адам болмайтын еді қаламның ұшымен сіздің атыңызға жазылған бала басқа елдің баласы А, жоғары шық диана танысқаныма қуаныштымын жанар апа сен жайлы айтты үй шаруасын істеп үйренгің келе ме иә yeah. мен yeah. ештеңені білмеймін мен мезгілсіз уақытта келдім бе шаршап тұрған сияқтысыз білініп тұр ма жәй кеше жылап едім бір оқиға болды бірақ сенің келгенің жақсы болды алжапқышты көрдің бе бұл саған сыйлық неден бастауды білуің үшін рахмет міне енді нағыз үй бейкесі болдым әжем жанна саған бәрін үйретеді деген мен мүлде ештеңені білмеймін ал бәкір сіз естіген шығарсыз саған ұсыныс жасады ма білем жалпы сенің үй ішің жайлы шамадан тыс көп білетін шығармын ас үйге кірсем не істерімді білмеймін әкем жанна тамақты өте дәмді пісіреді деді әсіресе мантыны қазір адамдар ештеңені өздері жасамайтын болды бәрін дүкеннен алады жанна тәте ауырып тұрсыз ба ертең келсем қайтеді жанна есігіңіз ашық тұр ғой ой мен ұмытып кетіппін кешіріңіз тағы келгенім үшін о диана сен де осындасың ба? иә бүгет жасадым ба иә ба. мен мұнда дәрігер ретінде келдім айтпақшы хал жағдайын қалай байқап тұрмын жақсы екен жанна тағы да сізге келдім бірдеңені ұмыттыңыз ба телефоныңызды ма жоқ ештеңін ұмытқан жоқпын Дәрхананың жанынан өтіп бара жатып сізге керектің бәрін сатып алдым өзіңіз дәрі алуға бармайсыз ғой міне тыныштандыратын шөптердің жиынтығы рахмет қажеті жоқ еді жанна ең болмаса күлімсіресеңіз болар еді жарайды енді шай ішуге шақырмайсыз ба қаласаңыз мен демдейін өмірімде ешқашан шай шығарып көрген жоқпын о бұл қызық нәрсе ал жанна әрине қалыңыз қамқорлығыңызға рахмет сізді индира жіберген шығар индира оның не қатысы бар индираның өтінішімен маған көңіл бөліп жүрсіз ғой ол кез келген адамды мейірбан сиқыршыға айналдыра алады солай сіз ол әйелмен көршілес палатада жаттыңыз сіздің балаңыздың шын анасының аты жөні жанна Есет қызы. демек бәрі рас екен ғой рас ол баласынан бас тартып қағаз жазып берді бірақ көп жас аналар есін жиған соң баласын іздей бастайды мен оны мұндай мүмкіндіктен айырдым сол үшін осындай ауруға ұшырадым ғой деймін сіз қайтыс болған балаңыздың орнына жанна Есет қызының баласын алдыңыз жанна өзім орнымнан тұра алмаймын сондықтан сізден сол әйелді тауып алып оған бүкіл шындықты айтуыңызды өтінемін кешіріңіз мені қарғап сілеп хатты лақтырып тастап бәрін ұмытуыңыз да мүмкін сол себепті мен сақтық жасадым балаңыз 20 жасқа толған күні нотариус оған хат табыс етеді сол хатта мен оған шын анасының кім екенін айтып бар шындықты жаздым өтінемін жалынамын баласын анасынан екінші рет ажыратып алмаңыз сіз бақытты өмір сүрдіңіз ұл өсірдіңіз жаннаның мен ұрлап алып берген баласын тәрбиеледіңіз сіздің адамгершілігіңізге сенемін жамандық жасаған адамдардың бәрі мені кешіргей тыңдашы бар кетәрі бар құдай үшін Қорқпа, мен микаға айтпаймын бірақ хатты саған бермеймін ал болды ма мен үшін емес хатқа жылап отырмын түсінбедім хатты мен де оқыдым бәрін білем. болған оқиғаны көз алдыма елестетіп бәрін аяп кеттім ал керек болса жастар жарқылдап күліп темекі тартып боқтағаннан басқаны білмейді деп жүрсем мә рахмет алыңыз рахмет сіз жаннаның анасысыз ба маған мика айтқан демек мұхтардың шын әжесі сіз болдыңыз иә мен мұқтардың әжесімін әрдайым әжесі болғанмын иә ал жаны, мақтаны берсем болаы ма Үм, бір сөгіні бір салтанатқа баруым керек жылдың бас дәрігері деген сыйлық бар соған ұсынылғандардың ішінде мен де бармын құттықтаймын рахмет жеңемін баса аса үміттенбеймін алайда бұл қарапайым дәрігердің мерейін көтеретін өзін басқаларға көрсетуге мүмкіндік беретін сирек кездесетін мереке сізге зиялы қауымның серкесінің рөлі жарасады екен салтанатты кешке ақалатпен бармайтын шығарсыз О не дегеніңіз әбена тек балға кетін смокингпен оның үстіне өз жұбыңмен баруын керек сол кешке бір әдемі әйелмен барармын деген үмітім бар бұған не айтасыз, жанна жолыңыз болып та не айтайын егер индира келсе, папарацидың бәрі сіздікі болады индира жоқ жанна сіз мені түсінбедіңіз Дәргер әлей өзінің асыл аруы сіз болсаңыз екен дейді жанна тәте мен дұрыс айттым ба ақылды екенсің диана көмегің үшін рахмет сонымен мен, мен бірге барасыз ба құдай үшін дәрігер сіз индираның жаннаны депрессиядан құтқарыңыз деген тілегін орындап отырсыз ғой мен сізге ризамын Индира қайтып барыңыз менің жағдайым жақсы бұған индираның қандай қатысы бар оның есімін бір ретте атадым ба мен сізді өзім шақырып тұрмын сізбен бірге барғым келеді мұның несі түсініксіз бәрібір осыны ойлап тапқан индира ғой дәмнен алыңыз ендері. мандарин шоколад әбеновтар мені сылқита тойғызып жатыр рахмет Сапармаған маған миканың оқиғасын айтып берді сұмдық әрине одан мұндай жауыздықты күткен жоқпын дианаға не істейін білесіз бе пышақты мына жеріне тіреп тұрды иә енді айсұлу мен мұхтар үшін шындап қорқайын дедім иә айтпақшы баяғы әңгімеңіз не болды жанна мен анасына айта алдыңыз ба айтқан сияқтымын содан соң маған сенген жоқ альбина тәте мені жаннаның үйінен қуып шықты қазіргі тұрып жатқан жерім дәрігер әлидің пәтері ме иә оны қайдан білесіз мейірбикелерден бі олардың бәрі бас дәрігерге қашық барлығы оған тұрмысқа шығу дарымандайды. жоқ рас айтам, сізге у беруі мүмкін ескерткеніңізге рахмет бірақ жаннаны не істесем екен ол сенгісі келеді тіпті сене бастады бірақ шешесі ақылымды алсаңыз басқа ештеңе істемеңіз айтсаңыз енді үндемей жүре беріңіз жанна да шешесі де бірте бірте өздері ұғынады сонда күтіп жүре берейін бе жергілікті аса қызғылықты жаңалықты айтайын дәрігер әли жылдың бас дәрігері сыйлығына ұсынылды бүрсі гүні марапаттау салтанаты өтеді бүкіл аурухана бір аптадан бері шулап жүр бәрін дәрігер әли сол кешке қайсы қызды ертіп барады деген сұрақ қызықтырады ал қалай сіз шын дос екенсіз бәкір рахмет зиялы қауымның ортасы дәргердің ұсынысы тамаша дәрігер әли неге мен айналшықтап жүр десем ашық шақыруға қысылатын сияқты жарайды өмірім қайтадан түзеліп келеді сәттілік тілеймін рахмет қала үлкейіп кетіпті танымайсың бұрын астанада болып па едің әрине бірақ әр келген сайын мүлде жаңа қаланы көріп таң қалам. Я, иә дала төсіндегі жайып қала иә керемет не ойлап тұрсың бәрібір алматыға баруым керек шығар біреу хабарласты ма жоқ айттым ғой ешкім хабарласпады бұл жаман нышан менімен атам мен әжем сөйлесті онда неге айтпадың олардан той болуы тиіс күнді миканы сұрадым ал олар не деді жақсы ештеңе жоқ телефонмен айта алмаймыз деді мұхтар келген соң бәрін айтып береміз деді бітті баруым керек мика сақтан мен ессіз қызбын деп үйренген әдетіне басқан шығар Олғым? Білмейм. алло балам мұқтар. бұл альбина тәтең ғой не бірден таныдың ба қалың қалай саған айтайын дегенім екеуміздің ауыратын мезгіліміз келді күзгі аллергиямыз басталады не сенде әлі басталған жоқ па ба? иә астананың климаты басқаша ғой мен мұнда түшкіріп пысқырып мұрынма дәрі тамызып жүрмін Сенде күтін өзіңе қара уақытында тамақтанып жүрсің бе мен үшін сен әрдайым кішкене баласың балам кешке салқын болса үстіңе жылы киім киіп -кей ал күрткең бар ма күздің кезі ғой не той күні қалай өтті жаман өтті саған ештең айтқым келмейді өзің үйшіңмен ішіңмен сөйлесші жарайды балам жақсы жақсы мен бе жоқ жай хабарластым сені қатты сағынып кеттім даусыңды естіп қуанып қалдым мұхтар мұхтар айсұлу жаныңда тұрса сәлем айт сау бол айналайын жан тым қатал екенсіз сіз ғажайып әйелсіз бірақ бір бетке екенсіз бәлкім ойланып көрерсіз салтанатты кеште жанымда сіздің болғаныңызды қалаймын дәрігер әли осы рөлді ойнаудан жалыққан жоқсыз ба индираға міндетімді орындадым қолымнан келгеннің бәрін жасадым бірақ әлгі қазымыржанна әдеттегідей бас тартты деңіз тыңдаңызшы мінезіңіз қызық екен сіз өте көркем әйелсіз ұзын көйлек киіп шықсаңыз мен де керемет тартымды жігітпін деп ойлаймын менің ешқандай да ұзын көйлегім жоқ болды сау болыңыз жарайды кездескенше сау болыңыз жанна тәте неге үйтесіз сіз оған ұнайсыз балақай дәргердің үйінде қазір индира тұрып жатыр оның жанында кез келген әйел көзге көрінбей қалады ал мен мүлде елеусіз біреумін неге салтанатты кешке дәргер әлі әли индирамен бірге барат деп ойлайсыз ол индираны жақсы көреді дегенді қайдан шығардыңыз меніңше одан сіз әдемісіз Бер қарашы диана сені де индира берген жоқ болсы? жанна тәте сізге бүгін өзі не болған <гас> дария жаным есіңде ме өткенде жанна саған Акуша Раилдің хаты туралы бәрін айтпақшы болып еді ғой сол кезде мен оны тоқтатып едім иә есімде бірақ хаттың ішінде бос парақ болды емес пе мен шын хатты айтамын миканың салып қойғаны емес не миканың бұған не қатысы бар ол ұзақ әңгіме дарияш оның керегі де жоқ хат менде кешір мен оны оқыдым сен де оқып шықшы шындықты бірден білген жақсы бәрібір ерте ме кеш пе білесің кейін өзіңе қиын болады білемін ал енді өзің шеш не істейтін болдың Бәрі келді. жасырып қайтем, дария ашаным. бұл саған қиын тиеді бірақ сен шыдайсың хаттан оқығаныңның бәрін махаббат сынағы деп қабылда жұрттың бәрі келіп жатыр тап бір мереке сияқты бүгін саған кімдер келді әжем мен атам ба көп адам келді мен көрнекті жігітпін ғой әрі махаббат үшін жараланған батырмын Мейірбекелер де келіп тұрады мен саған мейірбекені көрсетемін қарай көр о Әже мені тәрбиелеуге кірісті Отпасылығы өмірге дайындап жатыр білесің бе бүгін жанна тәтеден үй шаруасын істеуді үйрендім тамақты қалай пісіруді түсіне бастаған сияқтымын жанна қалай екен ол жалпы бір түрлі болып жүр оны неге сұрадың бірдеңені білетін сияқтысың ғой диана сен менің түрік әжемнен де өткен қазымыр екенсің жай сұрадым Алласы үйдің шаруасы қарапайым қуаныштар ұнады ма маған ұнайды ғажап қарапайым нәрсенің өзіне қуанады екенсің тамақ пісіруді кір жууды жалпы өмір сүруді үйреніп жатырмын ұғып тұрсың ба бұрын тамақ пісірудің тағы басқаның маған не керек бар бұл дүниеде уақытша жүрмін бүгін болмаса ертең өлем деп ойлайтынмын ал енді алдымда тұтас сөмір тұрғанын білемін саған құпиялап айтайын бұл дүниеде өте ұзақ боласың аурудан құтылдың енді біздің тамаша әлемге қош келдің мұнда адамдар картоп қуырып үй салып кітап жазып балаларды дүниеге әкеп жатады қандай тамаша а қолға түстіңіз бе іздегенге сұраған деген ізіме түсіп жүрсіз бе индира сөйтуге мәжбүрмін жылдың бас дәрігерін марапаттау салтанаты деп бүкіл аурухана шулап жатыр ал мен ештеңені білмеймін мені ұстап берген мен өз шыларынды сатпаймын ал тосын сый күтіп тұрмын жарайды шақыру билетін кешке үлестірермін деп ойлап едім бірақ бір ерте ме кеш иә yeah. мен дайынмын шақыру билеті сізге ыңғайлы болу үшін екі адамға екі адамға өзім де солай ойлап едім салтанатты кешке өз жұбыңмен бару керек сіз сияқты сұлу әйелдің жұпсыз қалмайтынына сенемін оған шүбәм жоқ әрі өзіңізде толық сеніммен айтып тұрсыз ғой альбина осындай қалпыңды сирек көріш едім үнсіз әпәдем әдемі болып жүргенімді ме бүгін ерекше күн не болды альбина дарияның жағдайы дұрыс ба? қазір оны мазалаудың керек жоқ ал қолындағы не қылған хат өткен өмірден жолдау жанар мүмкін көне тұмардағы жазу тәрізді өте маңызды хабар шығар жылап отыр ғой қасына барайыншы ештеңеден қорықпаңдар егер әулетке қамқор болатын әруақтар бар деген рас болса соның бәрі қазір осында Дәрияның жанында оларға сеніңдер олар біледі папа бала кезіңде сапар мен дос болдың ба әлде кәусар сияқты ұрстыңдар ма не а кешір басқасына қояйын ба папа жұмысқа бар алмағаныңа қайғырып отырсың ба не түрімнен білініп тұр ма көңілсізсің ауруыңнан жазылған соң міндетті түрде кеңсеңе барасың ал сен жазылатын ма сенесің бе әрине мен сені қатты жақсы көремін сондықтан сен жазыласың Бөлмелеріне барыңдар сөйткендерің дұрыс жанар маған әрдайым сен етінедің ғой осы жолда сен кейін дария қаласа өздеріңе бәрін айтып берермін қазір әлі ерте ол не қылған құпия әлбені? дария әне жылап отыр ал біз жылап алсын ахан сонысы дұрыс ал енді барыңдар дария жаным қызым ау бәрі дұрыс мама мен жақсымын қазір оңа шағалуым керек жақсы сөйтесің бе дария қызымкеле <гас> ғой мұхтар отыр күтпеген қонақ қумайсыз ба мұхтар балам менің мұхтарым бірдеңе болды ма кім мұхтар неге жылайсыз маған неге ешкім хабарласпады кім кімнің жағдайы нашар мамам ба әжем бе атам ба Жо жоқ жоқ ол не дегенің бәрі аман есен бәрі жақсы ту шошытып жібердіңіз ғой жанна тәте өйтуге болмайды ғой мен жай. сенің келгеніңе қатты қуандым адреналин деп осыны айт кешір мені кешірші ал астана қалай айсұлу қалай адамды қатты қорқыттыңыз жанат әте. әлі жүрегім дүрсілдеп тұр айтпай келгенім үшін кешіріңіз біздің үйдегілер аман есен болса бүгін сіздің үйде сапар ағаның бөлмесінде түнеп шықсам қайтеді бірден үйге баруға дәтім жетпейді бәрі маған бас салып ұрсады ғой олардікі де дұрыс сонымен қалсам бола ма әрине әрине қал қарның ашқан шығар қазір саған тамақ беремін сіз жақсы адамсыз мейірімдісіз жаннат әте өз үйімде мені бірден бас салып жермен жексен қылып ұрсар Фейлімді қазақ тілін аударған хабар агенттігі жүрсем сен қайда ойда